Армысыздар, эфирде Нұрлы жол бағдарламасы. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы жұртшылық арасында кеңінен талқылану үстінде. Бүгінгі хабарымызда осы рухани жаңғыруға қатысты болмақ. Студия қонағымен танысып болыңыздар. Ақтөбе қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Сабыржан Садуақасов бүгін студиямызға қонақта. Студиямызға қош келдіңіз, Сабыржан Өміртайұлы. Біздің бүгінгі ең басты мақсатымыз дамыған 30 елдің қатарына елімізді енгізу. Осы мақсатта бүкіл идеология, саяси, экономикалық, бүкіл әлеуметтік, мәдени, бүкіл жағдайымыз осы мақсатты ұстанып алға қарай дамып жатыр. Енді осы елбасы мақаласында айтылған қазіргі заманға сай жаңғыру, оның ішінде рухани жаңғыру өте өзекті мәселе. Осы бағытта ауқымды міндеттер қойып отыр елбасымыз. Осыған қатысты өзіңіздің осы мектепте жасалып жатқан жұмыстар жайында айтып өтсеңіз. Жақсы, рахмет. Мен ойлаймын, бұл шын мәнінде жарияланған мақала өте өзекті. Өйткені біз барлық халық болып осы дамыған 30 елдің қатарына енуге тырысып жатырмыз. Ең бастысы, бұл мақаланың маған өте қызықты және пайда болған тұсы ол елбасы бірінші сараптама жасап өтті. Яғни рухани жаңғыру бүгінгі күнге айтылып отқан мәселе емес, бұған дейінгі де айтылған мәселе. Яғни ол жаңағы сараптамасында мәдени мұра бағдарламасы 2004 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан, тағы да басқа мемлекеттік бағдарламаларды тілге тиек ете отырып рухани жаңғыруға аса мән берді. Мен ойлаймын, шын мәнінде өте өзекті мәселе қазіргі таңдағы. Өйткені біз қазақ халқы, қазақстандық азаматтар рухани тұрғыда баямайтын болса, сол қалпында болатын болса, еліміздің дамығаны ол ешқандай да нәтижеге әкеп соқпайды, әкелмейді. Өйткені жасалып жатқан барлық игі істер, оның барлығы осы халық. Өйткені мемлекеттің байлығы ол халық. Сол халықтың ол жасалған іске дұрыс көзқараспен қарауы, оны ішкі тұрғыда немесе жалпы бағдарлы тұрғыда дұрыс түсінуі және ең басты соған қолдау көрсету деп білемін. Әрине, бұл тұрғыда елбасының мақаласында өте маңызды бірнеше мәліметтерді айтып өтеді. Елбасы рухани жаңғыру тұрғысында, мысалы, еліміздің танымал 100 азаматы бағдарламасы. Яғни бұл деп отырғанымыз өте маңызды, өйткені бұл айтылған мәселенің барлығы елбасының мәңгілік ел идеясымен тікелей байланысты. Енді осы рухани жаңғыруға қатысты енді қандай іс-шаралар жүргізіліп жатыр осы мектепте, зияткерлік мектепте? Әрине, бұл мақала шыққан кезде, сонымен қатар елбасының халыққа жолдауында, жолдау шыққан уақытта міндетті түрде біз мектеп ұжымы болып оны талқылап, оның жаңағы бізге тиесілі мектеп білім беру саласы немесе кез келген азаматқа, оқушыға, ата-анаға, қызметкерге тиесілі жақтарын айқындап алуға тырысамыз. Бұл мақала жарық көрген кезде де мектеп болып оны талқыладық, қарастырдық, қай тұрғыдан біз өзімізді үлесіміз қоса аламыз осы тұрғыдан. Әрине, осы 30 дамыған елдің қатарына енудегі ең үлкен ауқымды жоба ол жалпы Назарбаев зияткерлік мектептері. Өйткені елбасы өзінің мақаласының өзінде анық айтып отырады, ең басты мәселе, приоритет дейміз ғой, ол білім беру. Білім беру саласы дамымайынша, білім беру саласы өзгермейінше, алдыға қадам баспайынша біз ол дамыған елдің қатарына енуге ол өте қиын. Сол себепті ең өзекті жаңағы ең маңызды жобалардың бірі ол Назарбаев университеті, Назарбаев зияткерлік мектептері. Осы тұрғыдан бізде жұмыстарды жасаудамыз. Мысалы, оқушылар болсын, тілге тиек ететін болсақ, ол мектептегі әртүрлі жасалатын жобаларды атап өтуге болады. Оқушылардың тың идеяларын жүзеге асыруын атап өтуге болады. Оқушылардың жаңағы олимпиадалық тұрғыда Қазақстанды шетелдік деңгейде таныту, яғни өзге мемлекеттегі оқушылардың немесе мемлекет азаматтарының Қазақстанды білуі, мен ойлаймын, бұл тұрғыдан да біздің оқушыларымыздың қосып жатқан үлесі деп. Сонымен қатар енді тек оқушылар емес, ұстаздың тараптарынан да сондай жұмыстар жасалуда. Мысалы, биылғы оқу жылын алып қаратын болсақ, бізде 6 әріптесіміз халықаралық деңгейдегі өзіміздің мектепте әртүрлі конференцияларға қатысты. Ол тек қана қатысушы болған жоқ, онда жаңағы өзінің ойын, пікірін ұсынушы тарапында болып
тарапында сонда бір бесімділік танытып деуге болады. Осы тұрғыдан енді жаңағы жасалып жатқан жұмыстардың кеңінен тоқталу өтуге болады. Осы Ақтөбе қаласындағы физика математика бағытындағы өзіңіз басқарып отырған Назарбаев зияткерлік мектебінде осы жуырда ғана экспо күндеріне арналған арнайы көрме өтті. Онда балалардың жаңа ғылыми шығармашылық жұмыстары қойылды. 100 жоба деп атадыңыздар өздеріңіз, экспоға арналған 100 жоба. Жалпы осы ғылымға ықыласы қалай жастардың, оқушылардың? Жалпы алған кезде енді Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының Кембридж университетпен бірлесіп жасаған кіріктірілген оқу бағдарламасы ол тек қана білімді беріп қоюмен шектелмейді. Ол берген білімді қаншалықты оқушы немесе бала тәжірибеде өмірде қолдана алады, осыған баса назар аударады. Яғни сонда білім мен дағды қатар алып келеді. Әрине, кез келген оқу пәні бағдарламасында ол оқушының зерттеу дағдыларына көп мән беріледі. Бұл зерттеу дағдылары оқушылардың жаңа ғылыми жоба жұмыстары немесе зерттеу жоба жұмыстарымен айналысуына септігін тигізіп келеді. Оның бір айғағы өзіңіз атап өткен экспо апталығын атап өтуге болады. Бұл экспо апталығының тағы бір өзіндік ерекшелігі, бұл бір пәнді жеке қарастырмай, бірнеше пәннің кіріктірілуін біз алға мақсат ретінде қойғанбыз. Өйткені бала белгілі бір пәнде алған білімді өзге ортада қолдана ала ма, осы қаншалықты жүзеге асырылады, осыны көздеген болатынбыз. Осы тұрғыда оқушылардың жаңа өзіңіз айтқандай 100-ге шақты ғылыми зерттеу жобалары ұсынылды. Содан тыс ойдан жаңағы қолөнер, шығармашылық тұрғыда жобалары болды. Бұл жобалардың дені жаңағы бір бағытты болған кезде Құтты мекен Ақтөбе деп аталды. Яғни оқушылар осы Ақтөбе қаласының дамуына өзіндік үлес қосу мақсатында әртүрлі жаңағы объектілер дейміз ғой жасады. Ол мысалға алатын болсақ, қазіргі таңда жаңағы авторлыққа ұсынып жатқан ол қоғамдық дәретхана, жаңа қаланың белгілі аймақтарында орналастыру, қалаларда орналастырылған жаңағы аялдамаларды жаңа типін, жаңа үрдісін ұсыну, сонымен қатар саяжайларда немесе мектеп тұрғын үй алаңдарында жаңағы беседка дейміз ғой, отырықшы адамдардың демалуына арналған орындар әзірлеу, сонымен қатар спорттық алаңдар. Ал ғылыми тұрғыдан алып зерттейтін болсақ, қазіргі таңда қаламызда, Қазақстанда қарқын дамып келе жатқан мысалы асфальт жолдардың құрамын оқушылар зерттеді. Соған жаңағы қазіргі таңда қалдық болып қалып жатқан машиналардың дөңгелектері, сол резеңкелерден жаңағы асфальт жолдарды жасауды ұсынды. Сонымен қатар жылыжай салу бойынша және жылыжай салудың екі нұсқасы, сондағы онымен қатар соның ішкі инновациялық тұрғыдағы құрылғыларын ұсынды. Яғни айта берсек, бірнеше ойлар бар. Дегенмен де осы жылыжай салу идеясы сіздер осы Астанадан қолдау тауып осыған жасалады деген хабарды естіп қалдық. Әрине, өздеріңіз білесіздер, өткенде осы Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының басқарма төрайымы Күләш Нағатайқызы осы Ақтөбе қаласында болған, Ақтөбе өңірінде Бердібек Машбекұлымен бірлесіп отырып форум өтті. Сол жерде жаңағы екі ұйымның арасындағы меморандумға қол қойылды. Сол кезде оқушылардың жасаған жобалары көңілден шықты. Күләш Нағатайқызы осы жаңағы бөтелкіден, шыны бөтелкіден жасалатын жылыжайға өзінің көзқарасын білдіріп, осыны жасауға, яғни болатындығын, мүмкіндіктері бар екендігін атап өтіп, соған қазіргі таңда біз жұмыс жасап жатырмыз, жалпы мектеп қауымдастығы болып. Бұл жасалған жоба біз Ақтөбе қаласындағы Жұбанов атындағы университетке шығып, сол жердегі студенттермен бірлесіп, оның экономикалық тұрғыдан қаншалықты қаражат керек екені, және немесе шыны бөтелкелерінің саны, сол бойынша енді ол балалар кәсіби тұрғыда дайын жасап жатқан маман болғаннан кейін олардың да біліктіліктерін пайдалану мақсатында сол университетпен бірлесіп
қазіргі таңда мысалы бізге 4000-ға тарта шыны бөтелке керек екендігі, сонымен қатар 8 күн батареясы керек екендігі анықталып, қазір сонымен жұмыс жасап жатырмыз. Қазіргі таңда осы шыны бөтелкелердің 50% жиналды. Сол шыны бөтелкелердің 80%-ан астамы жиналған уақытта біз сол құрылысты бастап кету жоспарлап отырмыз. Қай уақытта осы жоба аяқталады онда, бұйырса? Бұйырса, енді бұл жобаны біз тамыз қыркүйек айының соңына дейін, енді күн суытпай кеткендігі дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Бұл құрылысты салуға біз жаңағы Жұбанов атындағы университеттің студенттерін тартпақшымыз, және өзіміздің оқушыларды, өзіміздің мұғалімдермен бірлесіп. Өйткені бұған біз егер сырттан жұмыс күшін тартатын болсақ, ол қосымша қаражат. Ол қаражат біз үшін өте... Яғни еріктілер жұмыс істейді онда. Иә, бұл жерде әрине, ата-анасының рұқсатымен. Әрине, сонымен қатар ең бастысы бізде университеттің ректоры Бауыржан Амангелдіұлы да осыны қолдады. Және біз ол кісімен ұсыныспен шыққан болатынбыз. Яғни студенттердің практикасы біз мектепте өтсе, құрылыс мамандығы бойынша. Сол студенттер өздерінің жұмысын, практикасын бізде өткізіп, сол өндіріс саласында олар өзінің тәжірибесін сонда байытатын болады. Иә, соны ары қарай дамыту. Сонымен қатар біздің тарапымыздан, яғни студенттерді қызықтыру, яғни сол салып болғаннан кейін жаңа құрылысқа қатысқан студенттердің аттарын тізіп жазып қойсақ, өйткені бұл да студент үшін, ұйым үшін, мен ойлаймын, үлкен маңызды болып табылады. Өте жақсы жоба екен. Енді осы Назарбаев зияткерлік мектебі Ақтөбе қаласындағы республика аумағындағы басқа 21 мектептің арасында үздіктердің қатарында деген мәлімет бар бізде. Осы қаншалықты қазір рас, қазір қай орындасыздар, жалпы осы білім жөнінен, тәрбие жөнінен қай деңгейде ұстап отырсыздар? Жақсы, сұрақ өте, мен ойлаймын, өзекті және қызықтырады барлық ата-аналарды, өйткені кез келген ата-ана өзінің баласы оқып жатқан мектептің деңгейінің жоғары болғандығын қалайды. Дегенмен де өзіңіз атап өткен республика бойынша Назарбаев зияткерлік мектептерінің арасында нақты бір-бірімен салыстыру ол бізде жүзеге аспайды. Өйткені әр мектептің өзіндік ерекшеліктері бар, әр өзінің аймаққа сәйкес. Мысалы былай алып қарайтын болсақ, көп жағдайда мысалы Назарбаев зияткерлік мектептерінің арасындағы егер қарай салыстыратын жалпы бағалау рейтингі қандай критерийлер бойынша? Бағалау нақты бұл алған кезде бірінші түлектерге байланысты. Түлектердің Қазақстан республикасына жоғары оқу орындарының грант иегері болуы. Бұл біріншіден барлығы 100% грантқа түсуі. Екіншіден Назарбаев университетке түсуі. Назарбаев университетке түсу уже қазір бізде екінші деңгейге көтерілді. Олар студенттер бұған дейін мысалы фаундейшнға қанша түсті санмен анықтайтын болсақ, қазіргі таңда енді бірінші курсқа қанша түсті. Осы да бұл үшін біз үшін бұл айтамыз бәсекелестік, шынайы таза бәсекелестік мектептерінің арасында. Үшінші, сонымен қатар келесі таңдағы бұл Назарбаев зияткерлік мектептерін бітірген түлектердің шетелдік жоғары оқу орындарына түсуі болып табылады. Өте маңызды. Шетелдік оқу орындарына грант бойынша оқу. Грант бойынша, сонымен қатар жалпы шетелге шығып жатқан студенттердің саны қаншалықты, соның ішінде өте маңызды болып тұрады, әрине сіз айтып өткен грант. Қазіргі таңда қазақстандық студенттерге өте қызығушылық танып отырған ол азиялық мемлекеттердің ішінде мысалы Қытай мемлекеті, Корея. Бұл жерде олар Малайзияда бар. Малайзияда бар. Көп жағдайда жаңағы 70%, 100%, 50% гранттардың жеңілдіктерімен біздің студенттерімізге ұсынуда. Сол тарапта біздің студенттеріміз қазіргі таңда білім алып жатыр. Америка құрама штаттарында да бар ғой балаларымыз. Бізде енді Америка құрама штаттары Ұлыбритания мемлекеттерінде бар. Дегенмен де бұл мемлекеттерде грант алу өте күрделі және жоқтың қасы десек те болады. Дегенмен мысалы Чехия, Германия мемлекеттері грантты, яғни білім алу тегін, бірақ оларға қойылатын талап сол неміс тілін білу немесе чех тілін білу болып табылады. Дегенмен де қазіргі таңда бізде ол екінші тілді оқу және элективті курстар негізінде жүзеге асырылуда. Бізде уже үш жылдан тарта оқушылар неміс тілі, қытай тілі, француз тілдерін меңгеруде. Дегенмен биылғы таңда француз тілі оқытылмады. Қытай және неміс тілдеріне қызығушылық бар. Және оқушылардың алға қойған жоспары да, өйткені
Мен әрине түсінемін, қолдаймын біздің оқушыларды, өйткені олар өздерінің отбасы жағдайына қарайды, яғни ата-аналардың мүмкіндігіне қарайды. Германияға, Чехияға шығу, ол жаңағы білім берудің тегін болғаннан кейін, ол ата-ананың қалтасына ондай ауыртпалық түспейді. Осы жақынан тұрғанда студенттер қарайды. Екінші критерий, мысалы, Назарбаев зияткерлік мектептерінің арасында, ол республикалық халықаралық деңгейдегі жобалар сайысы, сонымен қатар олимпиадалар. Қазіргі таңда енді біз осы оқу жылының сараптамасын жасай келе, келесі жылы өте аса маңызды баса назар аудару керек ол бізде олимпиадалық жұмыс бойынша. Осы бағытта біз өзіміз мұғалімдер болып, педагогикалық ұжым болып, талқылау жасап, сол олимпиадалық жұмыстың жаңа бір жобасын әзірледік мектептегі, яғни ол әр кезең-кезең қалай дайындау керектігіміз, ол жаңа фундаменталдық тұрғыда қалай әр балаға қарым-қатынас жасау керек, осы тұрғыда біз сараптама жасадық. Ал жоба тұрғыдан алған кезде нәтижесіміз өте жоғары деңгейде. Биылғы таңда бізде енді республикалық халықаралық деңгейде оқушыларымыз жобадан үздік орындар алды, халықаралық деңгейде екінші орын бар. Бұл біз үшін өте маңызды, ол математикалық, қолданбалы математика бағытында. Өйткені біздің мектеп физика математика бағытында болғаннан кейін бұл бағыттар бізге өте маңызды. Облыс бойынша алатын болсақ, енді мектеп ол бірінші орында. Биылғы таңда кіші ғылыми академия өткізген жобалар сайысында бізде 130-дан тарта жоба қатысты оқушылардың. Сол саны жағынан, сапасы жағынан жаңағы біз алғыс хат алдық мектеп ұжымы болып, оқушылар болып. Өйткені ол жерде көрсетілген жобалардың сапасы да жоғары деңгейде бағаланды. Біз ойлаймын, яғни бұл жобаларға қатысу өзіміздің облыстық деңгейде, қалалық деңгейде ол басқа оқушыларға үлгі болады, және оқушылар соны көре отырып, қалай жасау керектігін және неге мән беру керектігіне, мен ойлаймын, өздеріне бір аздаған болса да мәлімет алады. Бұл тұрғыдан өте маңызды. Осы зияткерлік мектепте жұмыс істеу үшін мұғалімдерге талап жоғары. Үш тілді білім болу керек. Үш тілді жетік меңгеру қажет. Мысалы, қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі болса да, ол IELTS бағдарламасын белгілі бір деңгейде оның білімі бағалануы керек. Осыған қатысты кадрлар жеткілікті ме сіздерде? Шыннан де енді Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі үлкен бір саясат ол үш тілділік, өйткені бұл елбасының ұсынып отырған саясаты. Осы тұрғыдан кез келген мектеп қауымдастығының мүшесі осы саясаттың дамуына өзінің үлесін қосу керек. Дегенмен де өзіңіз атап өткендей тіл маманы болсын, орыс тілі, қазақ тілі пәнінің мұғалімі болсын, біз оған ағылшын тілін өзінің көрсетілген деңгейі бар. Мысалы, IELTS 4 болатын болса, сол деңгейде білуді талап етеміз. Бұл деп отырғанымыз, яғни қазақ тілін ағылшын тілінде беру емес, яғни мұғалімнің жаңағы сабаққа дайындалған кезде, немесе өзінің білімін жетілдіруде ресурстардың мүмкіндігі не шек қойылмайды. Яғни ол ағылшын тілінде де ресурсты алып танысалады, және оны өзі қазақ тілінде қолданады. Енді бұл тұрғыдан алған кезде кадрлар тұрғысынан, енді қызметкерлер тұрғысынан әрине тапшылық байқалады. Тапшылық байқалады көп жағдайда бұл нақты ғылымдар тұрғыдан, ол жаңа физика, химия, биология, экономика, информатика, математика пәндері бойынша. Өйткені бұл пәндер бізде жоғарғы сыныпта таза ағылшын тілінде жүргізіледі. Дегенмен де біз мектеп ашылғаннан бері жоспарлы түрде осы мұғалімдерімізді қазіргі таңда дайындап келе жатырмыз. Нақты өзіміздің ішкі мектептің ішкі жаңа курстарының жүргізу бағдарламасы бар. Дайындық курстары секілді. Дайындық, иә. Сонымен қатар биылғы таңда біз осы мамандардың, бізге келген мамандардың сол үш тілділікті біліп келсе екен деген мақсатта қаңтар-ақпан айында екі ай бойы жаңағы өңірлік Жұбанов атындағы университеттің соңғы курс студенттерімен кездестік. Мұғалім бар, мен өзім болып жаңағы әр пән жаңағы студенттермен кездесіп, біздің мектепке қойылатын талап ол жалпы Қазақстандағы жалпы білім беретін мектепке қойылатын талаппен тең десек болады. Өйткені өзіміз білеміз, 2019 жылдан бастап, немесе келесі жылдан бастап білім және ғылым министрлігінің атап өткендей мүмкіндігінше ағылшын тілінде пәндерді оқыту. Сол себепті ол студенттерге қазіргі таңдағы талаптарды түсіндіруге, таныстыруға тырысып жатырмыз. Осы алда 12 жылдықты алғаш рет бітіріп шығатын біздің түлектеріміз бар, иә, қазір 11-ші класты аяқтап отыр. Оларды не күтіп тұр? Алда Кембридж емтихандары күтіп тұр оларды.
қазір алдын ала осы Кембридж емтихандарына алдын ала тапсырды. Дегенмен, дайындық тесттері, дайындық сынақтары. Енді келесі жылы олар нені тапсырады, қалай тапсырады, осы Назарбай университетіне түсу мүмкіндіктері қандай? Жақсы. Дегенмен де бұған дейін бізде екі түлектер біз мектептен шығарылды. Бірақ олардың айырмашылығы олар өз тілінде, яғни орыс немесе қазақ тілінде жаңа 12 сыныптан кейінгі халықаралық емтихандарды тапсырды. Ал келесі оқу жылындағы түлектерге қойылатын талап одан да жоғары, өйткені келесі оқу жылында физика, химия, биология, информатика пәндері ағылшын тілінде тапсырылады. Бұл басты бір үлкен ерекшелік. Ал қалған формат немесе бұған дейінгі өткізілген талаптар сол талап түрінде өзгертілмеген түрде қалды. Сол мақсатта биылғы оқу жылында енді 11-ші сынып оқушылары үшін біз дайындық мақсатында өзіміздің мектептегі шетелдік азаматтар және өзге де Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі шетелдік азаматтардың пайдалана отырып сол кісілерді ағылшын тілінде жаңағы сол келесі жылды болатын емтиханға жақындау емтихандар әзірлеп дайындық емтихан ретінде өткіздік. Нәтиже енді өте жоғары деп айта алмаймын. Бұған бірнеше факторлар бар. Яғни біріншіден ол оқушылардың қарым-қатынасы, яғни оқушылар бұл енді бізде даярлық емтихан ғой, бұл шынайы емтихан емес деген сияқты. Біз оны түсінеміз, өйткені оқу жылының соңында, демалыстың алдында өткізілген. Екіншіден, дегенмен де біздің мақсатымыз бала білсе, соны көрсе қандай форматта екен, яғни тіпті ағылшын тілінде терминологияларды көрсе қандай болады. Бұл бірінші болса, екінші мақсатымыз психологиялық тұрғыдан дайындау. Қалай отырады, қалай кіреді, талап қандай, қанша уақыт, бұның барлығы емтихан барысында үлкен. Барлығы да дайындық. Дайындық үлкен рөл атқарады. Екінші, бұл оқушыларды осы арқылы жаңағы дайындық емтихандары және бізде IELTS емтихан өткіздік, ата-аналардың қолдауының негізінде алғыс білдіреміз. Балалардың жаңағы қазіргі өз деңгейін көрсе деген мақсатта. Соның негізінде, мысалы, өткені бізде тамыз айынан бастап, 42 айынан бастап, Қазақстандағы, мысалы, Назарбаев университетіне құжаттар қабылдау, жалпы 42 айынан бастап, шетелге шығатын азамат оқушыларымыз болатын болса, құжаттарды дайындау және тапсыру басталады. Соған балаларды дайындығын, егер де осы таңда, мысалы, IELTS-тан төменгі бала алып қалса, ол бала осы жазғы демалысын жоспарласа, енді барлық демалысын демалмасын деп айтпаймыз, бірақ соның өзіндік бір жоспарласа деген мақсатта. Алдына мақсат қойса дейсіз. Алдына мақсат қойса, жоспарлы түрде соған дайындалса, өйткені біз оның барлық нәтижесін бердік. Қазір жаңағы дайындық емтихандарының нәтижесін сканерден өткізіп, әр балаға дайындап жатырмыз. Соларды беріп, бала өздері дайындалса деген мақсатта. Назарбаев университетіне тапсырудың бірнеше түрлері бар. Ол бірінші, жаңағы 12-ші сыныптан кейінгі халықаралық емтиханды өте жоғары деңгейде тапсырса, ешқандай да емтихансыз сол арқылы өтеді. Екінші, жаңағы Назарбаев университетінің өзінің бір емтиханы бар. Сол емтиханнан өту және IELTS емтихан тапсыру, бірақ оқушылар біз қазір дайындадық. IELTS емтиханы кімде жоғары өзі тапсырды, оған көп назар бермейді. Кімде төмен болып қалды, ол балалар дайындалып, қазір біз енді қазан айында қайта тапсыруды жоспарлап отырмыз. Өйткені ол алдын ала IELTS емтихан тапсырып, бір жұмысты жауып қойса, бала өзінің нагрузка дейміз ғой, жүктемесін нақты саналы түрде дұрыс жоспарлап. Басқа міндеттерге көңіл аударады дейсіз ғой, соған дайындалады. Сол жағында. Жақсы, Сабыржан Өміртайұлы, бүгінгі мазмұнды сұхбатыңыз үшін сізге рахмет айтамыз. Тілектеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Қадірлі көрермендер, осымен Нұрлы жол бағдарламасы аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған Ақтөбе қаласындағы физика, математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Сабыржан Сәдуақасов. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.